Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынат. Бисмиллі, әлхамдурилі, ассалату ассаламу аля сайдина Мухаммад, аля алихи, асахбихи әжмайын, Рабби, шырахли, садри, ваясирли, әмри, вахлюл ұқдатам мен лисани, яфқаху қаули, әмма бағд, құрметті көрермендер, құрметті жамағат, бүгінгі уағызымыз, білім және білім иесі ғалымдардың артықшылығы сауаптары жайында айтылатын болады алдағы уақытта жексенбі күндері мен ержан базарбекұлы сіздермен бірге осы уақытта әрдайым салих амалдардың сауаптары жайында айтатын боламыз али разиаллаху анху өз сөзінде айтады құлдар үшке бөлінеді біріншісі ол таза құл риқ деп айтамыз ол алла тағаладан қорққандықтан құлшылық етеді дейді екінші құл ол саудагер құл ол әрбір амалдарын алла тағала маған сауабын береді ғой деген ниетте алла тағаладан сауап үміт етіп жасайтын құлдар екен міне біздің осы жексенбі күні болатын дәрісіміз салих амалдарды алла тағаладан оның сауабы қандай оның артықшылығы қандай осы артықшылықтарды талап етіп отырып құлшылық етуіміз үшін мотивация болатындай уағыздар болатын болады үшінші құл ол алла тағаланың тек разылығын қалап қана құлшылық етеді екен бұл құлдың ең жоғарғы дәрежесі алла елшісі саллаллаху алейхи уасалам бір сөзінде айтады ғой ешқайсыңыз амалдарыңызбен жәннатқа кіре алмайсыздар деген екен сол кезде бір сахаба сонда сізде кіре алмайсыз ба дегенде жоқ алла тағаланың рахымы мейірімі ризалығы болмаса мен де кіре алмаймын деген екен сондықтан алла елшісінің басқа бір сөзінде былай айтылады амалдардың ешбірін жеңіл санамаңыздар дейді демек біз бұл амалдардың сауабын білу арқылы ол амалдың қандай жоғары деңгейде және амал жасаған кезде оның сауабы қандай болатынын біле отырып алла тағалаға біліммен құлшылық ететін боламыз алла тағала білім иелері жайында құранда былай Алла тағаладан басқа құдай жоқ екеніне алла тағала куәлік етеді дейді және періштелер куәлік етеді және де білім иелері куәлік етеді дейді бұл аяттан түсінеріміз білім иесі болу ол алла тағаланың бір таухидін әлемге адамзатқа жеткізу үшін ол ғалымның қызметі өте үлкен екендігін білеміз сонымен қатар білім алу арқылы біздің атымыз періштелермен бір қатарда аталатындай деңгейге көтерілеміз ал енді бұл білім қайда тұрады бұл білімді алған кезде адам баласы қалай сезінеді алла тағала келесі бір аятта былай дейді керісінше бұл аяттар анық сіздерге ашық уағыз ретінде берілген аяттар бұл аяттар білім иелерінің көкірегіне беріледі шынында білімнің орны көкірек екен сондықтан да алла елшісі айтқан болуы керек адасқан қауымдар жайында сипаттаған кезде олардың оқыған құраны мына тамақтан төменнен емес тек тамақтан ғана шығады деп ал нағыз білім ол көкіректен шығатындығын айтады білім жайында келесі бір аятта мынандай сипаттама беріледі білім иесі жайында әмсалу, nasi, al бұл мысалдар яғни құран аяттарының көпшілігі дерлік бізге мысал ретінде мысалмен түсіндіріліп берілген себебі бәйенат, аяттардың барлығы бізге ашық түсінікті сол аяттардағы мысалдар адамдарға берілген дейді адамзатқа берілген алайда ол аяттардың мағынасын қортатын, көкірекке түскен білімді қортатын ол ғалымдар ғана дейді ақылға салу шынында ақыл тұрғысында келетін болсақ ә, біздің масхабымызда біздің ақидамызда бұл ақыл дінді түсінудегі үлкен рөлі бар дейді сондықтан да имам матуриди рахимаулла өзінің ақида кітабында китабу таухидте мынандай тақырып ашады дінді түсінудегі ең үлкен екі негізгі нәрсе бар Ол, олс қабылдау және де ақыл қабылдаған мәліметтерді қортатын ақыл дейді демек дінді түсінудегі ақылдың орны да бар екен сондықтан да алла тағала құран кәрімде айтады аяттардың ма мағынасын ақылға салып қортатын ол тек ғалымдар деген екен ал енді біз білімді адамның мәртебесін айттық одан кейін білімнің қайда тұратын, көкіректе болатынын айттық және білімді қортатын ол ғалымдар екенін айттық енді бұдан бұл амалдарды жасағаннан кейін бізге берілетін пайда не десе алла тағала келесі аятта былай Алла тағаладан құлдарының ішіндегі ең қатты қорқатыны немесе қорқынышқа ие болатындары олар ғалымдар дейді демек біз білімді алып білімді қортқаннан кейін бізге берілетін пайда не екен білімнен алла тағалаға деген қорқыныш алла тағалаға деген тақуалық десек болады енді біз білдік білімнің пайдасын енді бұл білімді алған адамдар жайында келесі аятта былай дейді даражат». сіздердің іштеріңіздегі яғни адамзаттың ішіндегі иман еткендерді және білім берілгендерді әртүрлі дәрежелерге қойдық дейді демек осы уағызды тыңдап отырған ә, жамағат менің білімім азғантай ғана демек мен алладан қорықпаймын ба деген ой туындамау керек себебі алла тағала не деп жатыр аятта білім алған білім ол азғантай білім болсын ол намазға жеткілікті білім болсын немесе ол ғалымдық дәрежедегі білім болсын алла тағала олардың барлығын дәреже дәрежеге бөліп қойған дейді келесі аятта қараңызшы білімді дәреже дәрежеге бөлді одан кейін айтып жатыр алла тағала енді осы нәрселерді біз білдік алла тағаланың құзырында білімді адамның дәрежесін білдік білім кімдерден алынатын, ол ғұламалардың көкейінде болатынын білдік және білім иелері әртүрлі дәрежеде болатынын білдік енді осы нәрсені білгеннен кейін бізге сұрақ қойып жатыр ендеше білім иелерімен білімсіздер білімділер мен білімсіздер тең келе ме дейді әрине тең бұл нәрсені түсінетіндер тек ақыл иелері дейді шынында жоғардағы аяттарды бізге баяндап болғаннан кейін бір мына аятта алла тағала бұл нәрселерді тек қана ақыл иелері ғана түсінеді сондықтан біз білім алайық және де білімділердің дәрежесі әртүрлі болатындығын түсінуіміз керек мысалы біздің масхабтың ұстазы абу ханифа рахимахулла ол табиғиндар дәуірінде ғұмыр кешкен сахабалардың білімін сіңірген пайғамбарға жақын ғұмыр кешкен ғалымдардың бірі болғандықтан ол жоғары дәрежеде тұрады қазіргі замандағы ғалымдардан ол жоғары дәрежеде тұрады сондықтан да біз ол кісінің осы масқаптағы айтып кеткен үкімдерін діни амалдарымызға қолданып пайдаланамыз осы тұрғыда бір оқиға айтқым келеді малики масхабының бір ғалымына бір әйел кісі келіпті содан бір сұрағым бар деп қойыңыз депті сөйтіп сұрағын қойғаннан кейін әлгі ғалым сізге құран сүннетпен жауап берейін бе әлде имам маликтің мазхабымен жауап берейін бе дегенде әлгі әйел имам маликтің мазхабымен жауап беріңіз деген екен сонда әлгі ғалым ашуланып кетіп мен саған құран мен сүннетті ұсынып тұрсам сіз одан ә, төмен дәрежедегі құраннан биік қойып имам маликті таңдап тұрсыз ба деп ұрысқан екен сол кезде жоқ мен имам маликті тыңдап тұрған жоқпын оны таңдап тұрған жоқпын мен имам Малик сізге қарағанда құран мен сүннетті жақсырақ түсінеді ғой деп имам мәликтің үкіміне жүгініп тұрмын деген екен сондықтан қоламалардың біздің дініміздегі орны өте биік болмақ муауия радиаллаху анхудың жеткізген бір хадисі келеді алла елшісі саллаллаху алейхи вассалам былай дейді Мән мағынасында кімге алла тағала жақсылық қаласа оған дінді түсіндіреді дейді діндегі түсінікті береді дейді діни мәселелерді түсіндіріп қояды деген мағына хадистің жалғасында алла елші айтады мен ант етемін бұл үмметтің туралықта болған жағдайы қиямет келмейінше және алланың алла тарапынан бір әмір келмейінше жалғасады дейді бұл діннің туралығы қияметке дейін жалғасады екен тіпті біз а, не деген зиянды білімдерді алып дінге зиян келтіргіміз келсе де немесе діни білімді меңгеріп дінге пайда келтіремін десек те бұл діннің ісі ары қарай жалғасады екен бір оқиға келеді имам ғазали Ә, білім алып біраз деңгейге жеткен кезде ол кісіге ұсыныс түседі екен сіз осы біліміңізді таратып бізге ұстаз болыңыз деген кезде жоқ мен ұстаз болмаймын осы білімімді қортуым керек деген екен сонда сіз алған біліміңізді сонда ары қарай жалғастырмайсыз ба дегенде имам ғазали айтқан екен бұл діннің білімі бұл діннің туралығы маған дейін де жетті менен кейін де жететін болады мен бұл нәрсеге әсер ете деген екен сондықтан Ә, біз бұл нәрседен біріншіден құр қалмауымыз керек және бұл нәрсеге кедергі болмауымыз керек осы діннің туралығымен бірге ілесіп отыруымыз керек енді бұл жерде мынандай сұрақ туындайды алла тағала жақсылық қаласа бір адамға дінді түсіндіреді енді мен дінді түсінбей жатсам алла тағала маған жақсылық қаламады немесе менің діни білімім өте саяз демек маған алла жақсылық қаламады деп өз өзіңізді жегідей жеуге болмайды бұған жауап ретінде келесі осы хадистің басқа бір ә, нұсқасы келеді имам табарани жеткізеді алла елшісінен естідім дейді муғауи былай деді дейді уа адамдар білім ол үйренумен келеді дейді қараңызшы маған жақсылық қаламады ғой алла деп өз өзіңізді жегідей жемеңіз деп жатыр білім үйренумен келеді түсінік түсінумен келеді ді түсінуге тырысумен келеді дейді содан кейін жалғасында айтады кімге алла жақсылық қаласа оған дінді түсіндіріп қояды Және жалғасында алла тағаладан қорқатын нағыз қорқатын адамдар олар ғұламалар дейді енді тағы да бізге ә, кейбір мәліметтер жетпей қалған сияқты мен білім алдым алайда білім ала алмай қалдым деп жоқ біздің ақидамызда мынандай үкім бар. Ал ма ла қаблаху, ла бағда. Адамның шамасының жетуі ол іске кірісумен бірге болады дейді ол іске кіріспей тұрып немесе іске кіріс болғаннан кейін емес дейді іске кірісумен бірге болады сондықтан мен білім ала алмаймын деп жүрген жамағаттар болса сіз әрекет етіңіз сіздің шамаңыз сіздің құдіретіңіз алла тағала тарапынан берілетін сол білімді алуға кіріскенде көрінеді ал енді білімді алып алдық сол білімді түсіндік делік сол түсінгенімізді білімді алғанымызды қайдан түсінеміз бұл мәселені келесі хадисте алла елшісі саллаллаху алейхи уасалям Азғантай білім ол көп құлшылықтан артық дейді демек қараңызшы сіз азғантай ғана біліміңіз болса білім оқуға сіз азғантай ғана мүмкіндігіңіз болды сол кезде алған біліміңіз сол уақыттарда көп құлшылық жасағаныңыздан да артық деп жатыр сондықтан азғантай білім алуға мүмкіндігіңіз болып жатыр ма сол азғантайдың болсын өзін алуға тырысу керек екен хадистің жалғасында бізге сондай бір үлкен түсінік береді алла елшісі. Адамның түсінгендігі егер ол құл алла тағалаға құлшылық етсе ол түсінгендігінің белгісі осы дейді қараңызшы жаңа айттық қой кімге алла тағала жақсылық қаласа оған дінді түсіндіріп қояды дедік қой демек сізге алла тағала жақсылық қалап дінді түсіндіріп қойғандығының белгісі сіздің құлшылығыңыздан көрінеді екен сіз құлшылық жасасаңыз демек білімді алғандығыңыз Ал енді қараңызшы білімді оқыдыңыз сол білімді алдыңыз уақытыңызды жұмсадыңыз ал енді сол білім сіңбей тамақтың жоғарысында қалып қойғандығын білу үшін алла елшісі айтып жатыр егер ол адам бір мәселеде сөз сөйлеп сол айтқан сөзіне өзі таңданып мен қандай керемет айттым деген ойда қалатын болса мақтан тұтатын болса міне ол адам демек түсінбегендігі екен білімді сол үшін де кейде көп жағдайда мен пәленшенің аузын былай жауып тастадым былай жауып тастадым деп айтып жатамыз бұл нәрсе біздің дінді түсінбегендігіміздің белгісі екен алла елшісі саллаллаху алейхи уассалям хузайфа ибн ямән радиаллаху анхуден, жеткен хадисте былай дейді ф білімнің артықшылығы құлшылықтың артықшылығынан жоғары тұрады дейді шынында біз құлшылығымызды біліммен жасағанымыз артық сондықтан білім алғанымыз артық көп құлшылық жасап отырғаннан сол құлшылықтарыңызды дұрыс жасау үшін сондай алла тағала айтты ғой алла тағаладан ең қатты қорқатындар олар ғұламалар деді ғой сіз ғұлама болып қатты қорқып құлшылық жасау үшін білімді алғаныңыз қайырлы екен алла тағаланың бұйырған әрине парыздарын уақытында өтеумен қатар хадистің жалғасында айтады енді осы мағыналарды түсіндіріп уа хайру уа хайру енді діннің сізге пайда бергендігінің белгісі сіздің тақуалығыңыз дейді діннің сізге хайыры тигендігінің белгісі ол сіз тақуалық жасағандығыңыз дейді міне азғантай білім алу көп қылшылық жасағаннан артық дегеннің мағынасы осы екен келесі хадисте Муази ибн жәбәл радиаллаху анху жеткізеді міне осы жерде білімнің 34 артықшылығын айтып кетеді 34 төрт артықшылығын айтып кетеді екен білімнің міне бұл мәселелерді бәлкім біз бұрын соңды естімеген болуымыз мүмкін осы нәрсеге мән беріп мұқият санап тіптен қасыңызға қағазбен қалам алып түртіп отырсаңыз да болады ибн алла елшісінің былай дегенін жеткізеді білім алыңдар алла үшін білім алғандарыңыз алладан қорққандығыңыздың белгісі дейді немесе аллаға қорқыныш білдіргеніңіздің белгісі дейді. білімді, білім иесінен сұрауыңыз талап етуіңіз ол құлшылықпен тең дейді сол білімді қайталауыңыз біреумен қасыңыздағы серіктесіңізбен немесе осы жамағаттағы достарыңызбен сол білімді қайталауыңыз бұл тәсбих айтқанмен тең дейді алла тағалаға. Анху, Ал білімді ізденуіңіз яғни біз жаңа білімді талап етуіңіз бен білімді ізденуіңіздің арасындағы айырмашылық ол білім иесін біліп тұрып ол кісіден талап ету болса бұл жерде білім иесін іздеп жүріп білімді іздену осы білімді ізденуіңіз джихадқа шыққанмен тең дейді қараңызшы джихад джихад деп айқайлаймыз джихад қайда жатыр Wa liman la ал енді білмейтін адамға сол білімді үйретуіңіз ол алла жолында мал мүлік жұмсап садақа жұмсағанмен тең дейді қараңызшы кейде біз садақа бере алмай қалдық қой деп ашынамыз шынында білім алып сол білімді өзгелерге жеткізетін болсаңыз бұл садақа берумен тең екен білім сіз жалғыз қалған кезде сіздің қасыңызда досыңыз болады екен жалғыз қалған кезде білім досыңыз болады екен кешіріңіздер мен келесі жолға түсіп кетіппін бұдан бұрын айтылған мәселе сол білім иесіне қаражат жұмсап қолдау беруіңіз бұл алла тағалаға жақындауыңыз дейді шынында осы жерде бір тоқталып кететін жайт алла елшісі бір хадисінде айтадыәззә уажал кімде кім ғалымға білім иесіне ілтипат көрсететін болса ол раббысына ілтипат құрмет көрсеткенмен тең дейді міне ғұламаларға құрмет көрсетудің бір жолы оларды қолдап отыру екен өйткені білім ол харам мен халал жайында сіздерге мәлімет береді Ва ғанна, Және жәннат иелерінің жолын көрсететін бір жарық шам секілді дейді және білім сіз жалғыз қалған кезде қасыңызда болатын жолдасыңыз дейді сахибу фил ғурба және бөтен жерге барған кезде сіздің қасыңыздағы досыңыз дейді уәл фил Халуа және жалғыз дара қалып қойған кезде қалғыз, сізбен әңгімелесетін жалғыз нәрсе ол білім дейді жалғыз қалып қойған кезде сіз біліміңізді қайталап сол білімді ә шыңдасаңыз бұл сіздің жолдасыңызға айналады екен және қуаныш кезінде яғни сіз бір ә, жақсылық жағдайға түскенде кейбіреулер дандайсып кетеді және қиындыққа келген кезде өз өзін тастап қояды міне осы кезде сізге тура жолды көрсететін білім деп жатыр. Al және сіздің дұшпандарыңызға қарсы силах бұл қару дейді шынында кейде біз қарсыластарымызбен айқайласып төбелесіп жатамыз ал білімді адам төбелеспейді екен білімді адам біліммен нүктесін қойып жатады міне білімнің артықшылығы және сіздің достарыңыздың құрдастарыңыздың арасында сіздің көркіңізді ашып тұратын нәрсе бұл білім дейді шынында білімді адам өзінің жолдастарының арасына келіп қалған кезде жаңағы жолдастары әлгі кісіні құрметтеп ол кісіні ол кісіден сұрақтар сұрап ол кісіні өздерінен құрдас болса да биік санап тұрады Және, бихи және біліммен алла тағала көптеген қауымдардың дәрежесін көтереді дейді қауымның дәрежесі олардың білімімен интеллектімен бағаланады міне қауымның дәрежесі осы біліммен көтеріледі екен және қауымның дәрежесін біліммен көтеріп сол қауымды көпшілікке басшы басшы етіп қояды екен шынында алла тағала аятта айтадымына адамдардың ішінде адамдардың құзырына шыққан ең қайырлы адамдар еліктейтін қауым сіздер-сіздер деп мұсылмандарды айтып жатыр шынында біз қазір мұсылмандар кімге еліктеп жүрміз негізінде мұсылмандарға еліктеу керек екен мұсылмандар көпшілік мәселеде үлгі болу керек екен өзге халықтарға алла тағала сол үшін айтқан мұсылмандар бұл адамдардың ішіне шыққан ең қайырлы үммет сондықтан қашан біз ең қайырлы үммет боламыз егер біз білімді болсақ мына құран кәрімді меңгерсек хадисті оқысақ сол құран мен сүннетке еретін болсақ міне сонда біз қайра үмма боламыз адамдарға басшы болатын адамдарға үлгі болатындай қауым болады екенбіз және білім иелерінің сол білімді қауымдардың жүріп кеткен жолдары қисса етіп кейіннен ұрпақтан ұрпаққа айтылып отырады дейді шынында әрине біз мақсатымыз білім алуда ертең біз жайында ғалым еді осындай ғалым еді деп айтсын деп білім алмаймыз алайда сіз алла разылығы үшін білім айты, алатын болсаңыз шынында сіз ғасырдан ғасырға айтылып отыратын сіз үлгі болатын адам болады екенсіз және білім алған білімді қауымның білім иелерінің ғалымдардың істеріне адамдар еліктеп еретін болады дейді шынында біз хасан әл басри былай істеген еді былай жасаған еді деп сол кісіл немесе абу ханифа былай істеген еді бұндай жағдайда былай деп айтқан еді деп айтып жатамыз ғой шынында міне ғалымдардың іс әрекетіне адамдар еретін болады дейді және ғалымдардың пікірлеріне ғалымдардың үкімдеріне кейінгі қауымдар тоқталатын болады дейді Тарға бұл және періштелер сол білім иелерімен жалғыз қалуды армандайды екен қараңызшы егер сіз біз білім алатын болсақ біз жалғыз қалған кезде шайтанмен жалғыз қалып қойып жатамыз ғой мына хадисті қараңызшы егер сіз білімді болатын болсаңыз сізбен періште жалғыз қалып қоюды армандайды дейді ол жерде демек шайтан болмайды Уа би және ғалымдардың білімділердің астына деп жатады осы ғұламалар осы хадис оларға қанаттарын төсеп жүреді екен ғалымдардың астына Бен уайя және ғалымдарға білім иелеріне бүкіл құрғақ тастар болсын таулар болсын барлығы кешірім алла мына ғалым пендеңді кешіре көр, деп кешірім тілейді екен өсімдіктер иә деген өсімдіктер ылғалдығы бар нәрселердің барлығы кешірім тілейді екен алла тағаладан және білім иесіне теңіздегі үлкен балықтар мен теңіздің жәндіктерінің барлығы «Я аллахым мына білім алып жатқан білім алған кісіге кешіріміңді бере гөр деп тілейді екен және құрлықтағы бүкіл жан жануарлар да сізге бізге кешірім тілейді екен алла тағаладан өйткені білім дейді қараңызшы не үшін осылардың барлығы бізге кешірім тілейді білім алатын болсақ өйткені білім өліп жатқан жүректі тірілтетін өмір дейді қараңызшы өліп жатқан жүректі тірілтетін өмір сыйлайтын дүние және қараңғылықта қалып қойған кезде сіздің көз жанарыңызға жарықты көрсететін нәрсе дейді Енді қараңыз білімнің тағы да бір артықшылықтарын былай білімді сіз пікірлеп ойыңызға ақылыңызға салып пікірлейтін болсаңыз ол ораза ұстағанмен тең дейді Ва және сол білімді жолдастарыңызбен бірге оқып әл Харам және біліммен халал мен харамның арасы айырылып көрсетіледі және білім сіздің амалдарыңыздың имамы дейді қараңызшы қандай сипаттау амалдарыңыздың жетекшісі бұл білім болу керек екен нәпсіңіз емес мен мына амалды жасағым келеді мына амалды жасағым келмейді түнгі намазды оқығым келмейді ә, дұха намазын оқығым келеді деп ә, таңдайтын болсаңыз жоқ білім айтады екеуін де таңдаңыз дейді екеуіне де білім сіздің амалдарыңызға басшы болады екен ә, өйткені дейді амал сол білімнің ерушісі білімге еретін нәрсе дейді шынында осы жерде бір айтып кетер жайт имам Бухари, мынандай мәселені қозғайды бірінші білім ба әлде ниет па дейді сонда көпшілік ниет деп айтады сонда жоқ бірінші білім дейді себебі не нәрсені ниет ететініңізді білуіңіз керек дейді көрдіңіз ба амалдарыңыздың тіпті ниетіңіздің де ә, көшбасшысы ол біздің алған біліміміз екен қараңызшы ол білімге ие болатындар олар қуанышта болатындар дейді ал ол білімнен құр олар қайғыда қасіретте қалатындар дейді осы жерде алла тағаланың кітабына үңілетін болсақ алла тағала адамдарды екіге бөледі екен қияметте алла тағала былай дейді биллах" бір сондай күн келеді сол күні алланың рұқсатынсыз ешкім сөйлей алмайды сөз бастай алмайды. ол адамдардың ішінде екі түрлі класс болады дейді біреуі қайғыға қасіретке ұшырағандар және екіншісі қуанышқа кенелгендер дейді ал енді қуанышқа кенелгендер жайында айтатын болсақ олар жәннатта болады дейді ал енді қайғы қасіретке кенелгендер жайында тап болғандар жайында айтар болсақ олар тозақта дейді қараңызшы исламның тіптен кішкентай ғана білімі ол таухид ілімі болуы мүмкін алла тағаланы бір деп білу ілімі болуы мүмкін және намазды үйрену білімі болуы мүмкін оразаны үйрену білімі немесе фиқ ілімін толықтай үйрену білімі болсын бұл білім жәннатқа кіретін қуаныш иелеріне нәсіп болады екен ал енді осы нәрселерден махрұм қалатындар тозаққа түсетін алла сақтасын адамдарға нәсіп болады екен сондықтан алла тағала бізді сол су айдалардан қуанышқа кенеліп жәннатқа кіретін білім алып білім үйреніп сол білімімізге амал ететіндерден етсін тозаққа түсіп шақи болып қайғыға кенелетін адамдардан болудан алла тағала сақтасын Ва-ахиру уалм тыңдағандарыңызға назарларыңызға рахмет